Ажырасып кеткен Айжан Нучонды ұлымен кездестірді. Нучонмен ажырасып кеткен Айжан төркіні Шымкенттен Алматыға келді. Нучон Айжанды үлкен үмітпен күтіп алды. Бірақ Айжан өкінішке қарай Нучонмен қайта қосылмады. Ол Нучонды ұлымен ғана кездестірді. Бұл туралы Нұрсұлтан Инстаграм парақшасында хабарлады. Жалғыз Нучон баласымен бірге видео жариялады. Бұл видеодан Нұрсұлтанның баласын қатты сағынғанын көреміз. Желі қолданушылары Нучонға Айжанмен қайта қосыл, бір-біріңді неге кешірмедіңдер деп жарыса жазды. Так жақсылық жаса, жақсы айтамыз. Айжанды қайтар, анаң айтпайды, халық айтады. Қайтар бала-шағаңды. Туыс басқасын араластырмай өздеріңізді тыңдаңыздар. Өтірік ажырасып хайп қуаламаңдар, періште әумен десе сонда көресің ажырасқанның қандай болатынын. Хуршет екеуің отпен ойнап жүрсіңдер, деп жазды желі қолданушылары. Нучон ештеңе айтпады, қалғанын уақыт көрсетеді деп парақшасында ғана жазды. Айжан отбасылық мәселені Инстаграмға шығарғанына Нучонның анасынан кешірім сұрады. Енді бәрі жақсы болғай деп жазды Нұрсұлтан. Естеріңізге сала кетейік, Айжан Нучонның анасы және әпкесімен ұрысып, соның салдарынан не үшін жанжалдасқанын әлеуметтік желіде жариялаған болатын. Нучонның анасы туралы ауыр сөздер айтқаны әлі де жұрттың есінде. Нучон әпкесімен анасы туралы осындай сөздерді айтқан Айжанмен ажырасқанын хабарлаған болатын. Қазіргі уақытта Нучон Айжанға қосылу ниеті туралы бірнеше стористерді жариялады, бірақ Айжан Нучонмен қайта қосылмады. Олардың Әмір есімді ұлдары бар. Олар Хуршет және Нұргамен отбасы кезінде жақын дос болды. Хуршеттің ұлының аты да Әмір, бірақ Хуршет пен Нұржамалдың отбасылық өмірін жақсы деп айта алмаймыз. Себебі олар әдетте бір-бірімен күнделікті жанжалдасып қайта қосылып жүр. Ендігі кезек Нучон мен Айжанға келді. Бірақ Айжанның бұл әрекетін хайп деп түсіну қисынсыз. Себебі ана мен қарындас тақырыбы хайп үшін ең қиын тақырып. Қалай болғанда да Нучонның анасы Айжанды кешіріп, қарындасымен жақсы қарым-қатынаста болса, олардың отбасы сақталып қалуын тілейміз.